Selamat istedim Qazaqstanın 20 yıl tarixi fənninin giriş dərsimizde başlayımız. Ders tahribi Qazaqstan olmağındağı bunlar memleketi deyip atılır. Bugün bu tahribde biz Qazaqstan teritoriyasındağı bunlar memleketinin memleketi turalı tarixi direkterge şulu jasaymız. En jöne zirtpilerge toxtalamız. Yani on memleketinin tarixi, sayasi tarixi, memleketin kuruluğu, басқа көрші мемлекеттермен қарым-қатынасы, әлеуметтік қатынастары, қоғамдық және мемлекеттік құрылысы туралы қарастыратын боламыз. Естеріңізде болса, біз бұған дейінгі өткен сабақта Қазақстан территориясын мекендеген сақтар туралы қарастырған едік. Сол сақтардан кейінгі осы Қазақстан территориясында өмір сүрген ғұндар мемлекетінің жалпы Қазақстанның тарихында оның мемлекет болып Etnos kolp kalptası tarihinde belirli bir uyumduk rol var memleketlik birleştirildi. Bunların endi direktörü toxtalatın bolsa, bunların jalpı uyumduk sayesi ornalası, geografiya ornalası ondan bastap, bu ergi Kıtaymen karım batması da boldı ежелден. Sonduktan da bolar bizde en bir şıkında turalı direktörü biletin Kıtay aktorların memleketleri. Атап өтетін болсақ, мынау белгілі тарихшы Сун Атсен. Оның жаңағы тарихи жазбалар деген еңбегі бар. Яғни бұл еңбек біз заманымыздан бұрынғы 35-37 жылдары жазылған. Яғни осы еңбекте Сун Атсен оның соңғы бөлімінде ұсқындар туралы, Орта Азия халықтары, оның ішінде оғыздар, қаңғылар, үйсіндер, қырғыздар және де басқа осы Қазақстан территориясын мекендеген халықтарды қарастырады. Келесі автор Бангу. Бангудың батыс хан мемлекетінің құжаттары деген еңбегі бар. Яғни қарап отырсақ, мына жерде хан мемлекеті деп, яғни Қытай мемлекетінің басқарушы әулеттер. Әулеттер тарихы жалпы Қытайда жақсы жазылған. Сол батыс хан мемлекетінің құжаттары еңбегінде де біздің заманымыздан бұрынғы 206, біздің заманымыздың 25 жылдар аралығын қамтиды. Оларға қатысты мәліметтер беріледі. Келесі дерек авторы бұл файлде оның шығыс хан мемлекеттерінің құжаттары еңбегінде осы түркі халықтары туралы арнайы тарау бар. Оның ішінде жау ұлысының құжаттары, алдыңғы ұлыстар тарихы, бөгде тайпалар жылнамасы, көне тарих туралы дерек деген тарауларда осы оларға қатысты мәліметтер келтірілген. Одан кейін сіздер білесіздер жалпы ғұндардың тарихы. Ғұндардың тарихы сол Азиядан басталып Европаға дейін жеткендігі, ғұндардың толық қоныс аударуы, оның Европаға Рим империясына жеткендігі туралы мәлімет бар сіздерде. Осыған орай сол римдік авторларда ғұндар туралы көптеген деректер қалдырды. Соның көрнектісі бұл Аммиан Марцеллинді айтамыз, яғни біздің заманымыздың 4-ші ғасырдың рим тарихшысы. Ол біздің заманымыздан бұрынғы 1-5 ғасырларда ғұндар туралы іс-қимылдар атты 31 кітаптан тұратын еңбегін қалдырады. Мұнда осы Марцеллиннің бір көбіне енді айтып кету керек, ғұндарды көбіне мынау Аттиланы оның көсемі ғұндарды көбіне ол жабайы евроцентристік бағытта сипаттап өтеді, жабайы халықтар ретінде көрсетеді көбіне дей тұрғанмен де, бірақ ол деректердің біз үшін мынау ғұндар тарихы үшін маңызы өте зор болсын. Гот тарихшысы біздің заманымыздан бұрын 5-ші ғасыр, біздің заманымыздың 5-ші ғасырында өмір сүрген Иордан, ғұндар көсемі Рогила және Аттила басқарған мемлекет, және Аттиланың Римге жорығы туралы соғыстың жеңістері сияқты осы мәліметтерді қамтыған деректер болды. Одан кейінгі авторлар мынау бізде 18-19 ғасырлардың авторлары, тарихшылар, ғалымдар, олардың қатарында Бекчурин айтуға болады. Қытайтанушы 1807 жылдан бастап ол Қытайда 14 жыл өмір сүреді. Орыс миссиясының басшысы болып сол жаққа жұмыс жасайды. Сол кезде Қытай тілін меңгере отырып Қытайдың тілінде жазылған деректер, түркі халықтары өмір сүретіндер туралы көптеген деректерді алып солардың негізінде еңбегін жазған. Оның еңбегі орта және орталық азияда түркі халықтардың көне тарихымен этнографиясына қатысты жазылған. Сол сияқты осы ғұндар туралы келесі авторлар тобы Аристов, Бартовты айтуға болады ерекше, Гумилевті айтамыз, оны білесіздер, бұрында Бернштам,
Akışık, Kuşay, Amanjol, Kitağda Amanjol, Ağayın Amanjol. Odan kiyen, kaçıda sonu zıldarına Baypaq'ın bekleri de var. Sonda kuralı, amalı birikleri, arkeologiyalı, bunu yazma birikleri de kalan katkıları hatırlanmıştı. Bu mülektin özünde bir neşe engeği var, ısı kımdara anılgan. Sonda deyen engeği, kial kaçalığın izdeu, köne türkelerin engeği, osu türkelerin engeği. Aristot'un Türk tayfaları ve halkların etnikalık kuramı ve onların sanı jöndegi mälimettere 1887 yılı Sankt-Peterburg'da basıp çıkarılады. Odan keyin Batır'ın Orta Aziya'nın Türk halkları tarihinin 12 ders atlı еңбегі бұл еңбекті соңғы кезде біздің университеттің ғалымдары қайтадан тарихшы ғалымдар қайтадан басып шығарды. Сол сияқты жаңа айтқан өмірдің еңбектері көрсетіп тұр. Осы еңбектерде бұндарға қатысып көптеген мәліметтерді аламыз. Ондардың тарихында, жалпы онда тарихын зерттеуде басты маңызды мәселенің бірі бұл ондардың шығу тегі мәселесі. Зерттеулерге сүйенсек, біздің заманымыздан бұрын 3-ші ғасырда ондар түрікше сөйлеген және қаңлы, үйсін, қырғыз тағы басқа көптеген халықтармен бірге өмір сүрген түріктер. Ондар өздерін әртүрлі атаған, моңғолмыз, түрік, славян, неміс, тіпті иранбыз деп атаған кездер болған. Кейінгі жылдары мынау қазіргі Моңғолия мен Байқал өңірінде өмір сүрген чүнулар туралы жазған бір қытай жазбалары мында мынадай деректер келтіріледі. Яғни мұнда бұл ғұндардың дәстүрі, тұрмысы, өмір дағдысы туралы сипаттап айтады. Мысалы мен алдарыңызға өзімді деп қойып отыр. Бұл жерде мал шаруашылығымен айналысатындарды, малдың етін жеп, соның кейін малдың өнімдеріне кейін кетіндігі және оларда дейді ішкі және сыртқы қорғандар жоқ, тұрақты мекенжайлары жоқ, қалалар болмаған және жерлермен айналыспаған әрбір еркек жауынгер болған. Соғыста құстардың тобы сияқты жауыны бәрі қоршына жабылады, ал жеңілгенде де бір процент болып кетеді деп жаңағы соғыс тактикасына дейін сипаттар жазылды. Енді бұл жерде бұл Қытай дерегі мен алдында да жаңа жоғарыда келтірдім ғой, кейбір деректерді енді басқа халықты келтірту сияқты сондай позициямен де жазылады. Мұнда да сол Қытай дерегінен соны байқауға болады. Қорғандары жоқ, тұрақты мекенжайлары жоқ деп бұл жерден көшпелі екенін айтып отыр. Осындай деректер Қытайда көп. Жалпы ғұндар халқын үш бөлікке бөлген. Олар біріншіні синулар деп аталады. Олар біздің заманымыздан бұрынғы бірінші мыңжылдықтың ортасынан бастап Хуанхэ өзенінің ортасынан төмен жағасындағы Қытай жерін, Орта және Орталық Азияның көп бөлігін қамтыған Шығыс Түркістаннан бастап оңтүстік Манчжурияға дейінгі аймақтарды алып жатыр. Екінші бөлігі бұлар сәнділер деп аталды. Бірінші жағы сүнулар десе бұлар сәнділер деп аталды. Біздің заманымыздан бұрынғы бірінші мыңжылдықта сыртқы Моңғолияда, солтүстік Манчжурияда түркі моңғол тілінде аралас сөйлеген. Осылар осы сәнділер кейін мынау Қытайдың солтүстігіндегі Бэй әулетін құрады. Бұл 1386-да 1434-ші жылда. Үшінші тобын, үшінші бөлігі бұл түркі тілінде сөйлеген қоныстанған орта, түркі тілінде сөйлеген тайпалар қоныстанған орта дейміз. Бұл мұнда ішкі Моңғолияда, Байқалда, Ордостан Алтайға дейін, Қарбайға, Қытайға дейін, және Жетісуға дейінгі жерлерді алып жатқан тайпалар. Бұл тайпаларда түркі тілінде сөйлеушілік көп болған және бұлардың бұрынғы сақ тайпалары он ұрпақтарымен көрші тұрған. Енді он тайпалар туралы біраз зерттеулер болса дағы әлде бір қажетті таласты мәселелері көп зерттеуге қажетті. Бұлардың қатарында біз айта аламыз, мынау ондардың қоныстануы, Қазақстанға қоныстануы және олардың арасындағы болған байланыстың арақатынасы, бір біріне тигізген саяси, экономикалық, мәдени, антропологиялық жағынан тигізген әсерлері әлде зерттеуге қажет. Сол сияқты этникалық шығу тегі мәселесі де бір бағытта айтылмай түрлі нұсқада айтылды. Енді ғұндардың саяси тарихына тоқталып өтейік қысқаша. Біздің заманымыздан бұрынғы бірінші мыңжылдықта қазіргі Моңғолияның оңтүстігіндегі Ордостан Каспий өңіріне дейінгі Орталық Азияның ұлан байтақ территориясында
Tiyerinin etnikalık kuramı her türlü tepaların etkendiği, soların işindeki yerlisi ısı ondar oldu. Tiy patçalığın tarihi de insatın jağrafiyalık erektiğin bölümde bulay edemedi. İspanlık kundaymağının tersizliği aldıngı xan patçalığı tüsünde, yani biz zamanımızdan bұrınğı 725-760 yılları, üsündürdün Donfu'dağı jeri. Sonlu xan patçalığı tüsünde bu ondarın ordası oldu. Ondarın ordası oldu. Yani İspanlık kundaymağı, İspanlık manına ediyordu. Bundan əri sol direkti Moody turalı istedik. Yani Moody'nin biz kimekten bilemiz Moody turalı direkti getirdim. Onun şanı bulğandığı, onun жаңа өзінің әкесі Таумен қарсы шығу, өзінің әкесі тұрды, өзінің әкесін өлтіргені туралы мәліметтер бар болды. Сонымен біздің заманымыздан бұрынғы 200-202 жылдары Моди, Саян, Алтай және жоғарғы Енисей, яғни Қақас аумағындағы етелер қырғыздарды бағындырып, өз мемлекетінің шекарасын бекітті. Бұл 203-202 жылдар еді. Одан кейін біздің заманымыздан 48 жылға қарай енді кейін бұл ғұндардың арасында ауыз бірлік болмай, бұл ғұның ордасы екіге бөлініп кеткен кез болды. 48 жылдары солтүстік және оңтүстік ғұндар болып бөлінді. Оңтүстік хан империясына тәуелді болды. Оңтүстік бөлігі яғни Қытайдың, ал солтүстік өңірлер орталық азиялық тайпалармен одақтасып батысқа кетіп, өз тәуелсіздігін сақтап қалды. Алайда үнемі Қытайдың қысымына түскендіктен Тянь-Шанды асып өтіп қаңлыларға келеді. Бұл ғұндардың неге осы Орта Азия мен Қазақстанға алғашқы қоныс аударуы еді. Яғни бірінші ғасырлар. Осы кезде ғұндар өздерінің 5 ғасырдай өмір сүрген Юбен мемлекетін құрады. Ол мемлекеттің ордасы Балқаш көлінің солтүстігінде орналасады. Ал кейін Батыс Сібір Ұғыр тайпаларымен бірге Орал, Каспий, Еділ маңындағы жерлерге қоныс аударды. Бұл туралы қазір оны батысқа қарай жылжығаны туралы кезінде тағы айтылады. Екі мемлекеттің екеуінде де түркі тайпалары билеп тұрған бірнеше тайпалық одақтар болған. Солтүстігіндегі ғұн мемлекеті біздің заманымыздың 4-ші ғасырында әйгілі болып шығыс Европаға қарай жылжиды. Біздің заманымыздың 4-ші ғасырының 7-ші жылдан аяғында ғұндар солтүстік қара теңіз өңіріне келеді. Ғұндардың бірінші болып соққыға жығылғандар, ғұндардың бірінші соққы алғандар бұл Азов теңізін мекендеген алаңдар еді. Яғни Асиктиндер дейміз. Көшпелі алаңдардың біраз бөлігі қазір Кубан өзені маңындағы ғұндарға қарай бағынды. Ғұндар екі бағытта ілгері жылжиды. Біріншісі қысқа мұзды жолмен, яғни Перекоп және Таман түмегі арқылы қазіргі Керчь бұғазы мен Қырымдағы Босфор патшалығына беттейді. Оның қалаларын алты жолда тонайды. Мың жылдық тарихы Босфор патшалығы жойылады осы ғұндардың қоныстануы жоқ кездерінде. Екіншісі батыс және солтүстік батыста орналасқан сармат алан және готтар немесе швед тайпаларына қарай бетті. Алады. Вестготтар Дунайға, олар келе отырып вестготтарды, яғни батысготтарды Дунайға жылжытады. Остготтарды, яғни шығысготтарды талқандай. Оның королі 110 жастағы Ирманарих жеңіске ұшырағанын көтере алмай, өзін өзі өлтіреді. Сонымен оңтүстік батыс ғұндарға Еділ мен Дунайға дейінгі жерлерді мекендеген түрлі тайпалар мен халықтар бар. Енді бұл неге? Римге қарай жақындай түсуі. 376 жылы ғұндар Рим империясының көрші мемлекет болып, оған күш көрсете бастайды. 395 жылы Закавказда Месопотамия аймағына шабуыл жасайды. Оның патшасы Аттила 450 жылы Рим империясының шекарасын кесіп өтуге дайындалады. Осы кезде ол Рим императоры 3-ші Валентинодың қарындасы Гонорияны өзіне әйелдікке және Рим мемлекетінің байлығын, билігінің біраз бөлігін беруді талап етеді. Гонорияда Аттилаға әйел болуға қарсы болмай, себебі оның өзінің де жоспары болады. Осы Аттиланың билігі арқылы өзінің жаңағы әулеттің қарсыстары білесіздер ғой. Бұл елде де Гонорияны тақтан тайдырған Куақұрт деген әулеттің өзінің ағайындары болады, соларға қарсы күресті пайдаланғысы келеді. 451 жылы 15 маусымда Тура қаласының жанындағы жарыста сонымен Аттила мен римдіктердің арасындағы күйі шайқас болады. Бұл шайқас өте үлкен шайқас болды. Тарихшылар оны мұндай соғысты дейді, 19-шы ғасырға дейін ешкім көрген жоқ деп сипаттап жазады. Өлгендердің саны 166 мыңға жетіп, жапа шеккендер жаралылар өзеннен қан аралас су ішті деп сипаттайды. 451 жыл сонымен Рим өзенін басып өткенде ғұндардың Римнің тағдыры өте қиын жағдайда болды. Римнің әскері басы Аэций
Айетси, кезінде бірақ ол жас кезінде ғұндарда болған, ғұндардың арасында болған, тұтқында болған Аттиланы былай білет, сосын және ғұндар туралы да жалпы-жалпы хабары бар. Сонымен осы Айетсидің уасын өзі жаңағы вестиготтарды, аландар, алимендер, бургундар, франктарды біріктіріп отырып, римдіктерге қарсы шыққан болады. Сол кезде римдіктер құрамадақтың арасында бірақ өзіра келіспеушілік, сенбестік, араздық басталады да, бұл соғыс болмай қалады. Үлкен соғыс. 451 жылы Аттила осы державаның императоры, әміршісі болады. Оған Днестрдің Римге дейінгі, Балтық теңізінен Қара теңізге дейінгі жерлері бағынды. Сонымен бүкіл Европаға Аттила келген қай елге барса да, оның атынан қорықты, үлкен бір жаңағы көп жерді жаулап алғандықтан оның аты даңқы шығып, бүкіл Европаға елдер қорқып, Аттилаға Аттиламен келісім келуге жағын қарастырды. Италияның оңтүстігіне Римге қарай жақындаған кезде, жақындайды деп және Аквилия, Верона, Мантуя және Бергамо деген сияқты қалаларын алады. Милан қаласы өз еркімен беріледі Аттилаға. Сосын мәңгілік қаладан осы Римнің Рим папасы Аттиладан қайырымдылық сұрау үшін елші жібереді, көптеген сыйлықтар жібереді, келісімге келу жағын қарастыру туралы. Бұл келісімге бірақ Рим сол кезде Рим жаңағы Аттилаға да тез келсе, себебі бұл кезде әскердің арасында да оба ауруы тарап жағдай қиындаған болады. Және сөйтіп ғұн патшасы мен ғұн патшасының римдіктер арасында осындай келісім болады. Одан кейін ғұн патшасы Панонияға кетпекші болады, бірақ римдіктер Ганорияны әйелдікке бермесе келесі жылы келіп қаламын, келесі жылы келіп шабамын деп қорыққаннан кейін ол жаңағы бұл жерде осы екеуінің арасындағы жаңағы Ганорияны әйелдікке бермесе келесі жылы жаңағы қаланы шабамын деп қорықтады ғой ғұн патшасы. Бірақ Аттила ол келмейді. Осы неге? Себебі жаңа айтып отырмын ғой, бұл соғыс болмай қалады, себебі жаңағы әскердің өз ішіндегі осындай жағдай болады. Сөйтіп бірақ сол кезде ол еуропалық немістің сұлу қызы Илдуканы осы соғыс барысында жорық кезінде әйелдікке алған болатын. Сөйтіп жаңағы осы бір кезекті жеңісін тойлау кезінде түнде Аттила қайтыс болады. Себебі бұл бірақ енді бұл туралы сол жаңағы әйелі ұл беріп өлтірді деген сияқты түрлі дыбыстар бар еді. Сонымен Аттила өлгеннен кейін ғұн империясы ыдырайды, бірақ ол Аттиланың есімі бел аузында қалды. Ол туралы бірінші дастандар, жырлар шықты. Нибелунга деген жыр жазып алынған халықтар арасынан, герман халықтарына ауызша тараған осы батырлық дастан Нибелунга деп аталады. Және тағы да бір ерекшелік айтып кету керек, испан тілінде Аттила, скандинавия халықтары тілінде Атли, немістің батырлары жүрінде Эцель, қытай тілінде Этил, латын және көптеген еуропа халықтары тілінде Аттила, Швеция, Дания және Фарер аралдарында халықтың балладаларында Аттала деген сияқты есіммен, ал қазақтың арасында бұл Еділ деген атпен тараған еді. Аттиланың қайтыс болғанымен бірақ Римде түскен қауіп драмада, ең жыл өткеннен кейін оны Римді басқа вандалдар емес, германдықтар тонап басып алады. Сөйтіп 21 жыл өткеннен кейін осы оқиғалардан кейін бас империясы мәңгі жойылады. Қоғамдық құрылысына келетін болсақ, ғұнда да Шани ең жоғарғы билеуші болды. Оның билігі дара және мұрагерліктен өтті. Әдетте ол өзінің тағын жаңағы ұлына немесе інісіне өсектетіп қалдыра алды. Шаню барлық ғұндарға тиесілі жерлер және бүкіл мемлекеттің территориясына билік жүргізуге құқылы болды. Және Шаню территорияны сақтауға мемлекетті қорғауға міндетті болды. Сол сияқты соғыс жариялау, бітім жасауды да, армияны басқару да ол Шанюдің қолында болды. Ғұн империясының басқарушы тобы рулық тайпағы негізде қалыптасты. Және мемлекеттің жоғарғы басшыларын сайлауда туыстық қатынас, таңырқұты және оның туыстары шешуші мәнін сақтады. Барлығы сөйтті рулшы және тайпашылық байланыстар сақтай отырып, қатардағы тайпалармен
pandasırıklık görüldü. Odan keyin kelesi айтып кету керек қоғамдық қорсы бойынша шалюден кейін екінші орында оның балалар және жақын туыстар тұр. Ондар 24 рудан құралды, әр руды ақсақалдар басқарды. Ақсақалдар мемлекетті талқылау үшін 3 жылда бір рет құрылтай жасап өткізді. Және ондардың ерекшелігі жақсы ұйымдастырылған әскер болды. Мұның негізі тез жетін атаскер, атаскердің қаруы садақ пен жебе еді. Және сарақтан сатын сүйіктен қаптаған деген сияқты өзінің ерекшеліктері болды енді. Жебелердің де бірнеше түрі болған. Бұл туралы енді семинар басында тағы да қарастырасыздар. Сонымен қорытынды келе айтарымыз, ғұндар туралы деректер негізі Қытай мен еуропалықтардың деректерін сүйенеміз. Ғұндар Азияда ғұндар мемлекетінің тарихы көрші қаңлы есім мемлекеттермен қарым қатынастармен байланысты дамыды. Және ғұндардың бірінші ғасырда екіге бөлініп солтүстігінен батысқа жылжылды. Сол ғұндардың ұлы қоныс аудару осы ғұндардың батысқа жылжуымен тікелей байланысты. Одан кейін ғұндардың енді қоғамдық қосын жаңа сипаттама берді, бір ол тайпақ мемлекет қалыптасты. Ғұндар тарихында да әлі зерттеуге қажеттетін мәселелер бар. Этникалық тегі мәселесі және олардың Қазақстанға орналасуы сияқты мәселелер. Олардың арасында мәдени қарым қатынасы бір бірі саяси экономикалық мәдени антропологиялық елге мәселе сияқты мәселелер әлде зерттеулерді қажет етеді деп ойлаймын. Алдарыңызда бекіту сұрақтарына жауап берулеріңіз қажет енді. Ғұндардың шығу тегі жайында қандай деректерді білесіз және оған талдау жасаңыз. Ғұндар державасы қашан қай территорияда құрылды, биліктің түрлерінің ата бабалары ғұндар саналады. Ғұндармен қытай арасында қарым қатынастар қалай өрбіді. Ғұндардың әлемді өркениеттер қосқан үлесі болды ма? Ол жауабын беріңіздер қойып отыр. Осыған сіздер жауап бересіз. Жақсы, осымен дәріс аяқталды. Сау болыңыздар.